ございます。グランプリゲゲラ。Эссе жазу байқауына облыстағы барлық аудандардың 7-11 сынып оқушылары қатысты. Солардың бірі Көкшетау қаласындағы нөмірі 2 мектеп-лицейінің 8 сынып оқушысы Айолым Садуақасова. Қазақ тілі мен әдебиетін сүйіп оқитын ол мұндай байқауларға жиі қатысады. Бұл жолы қанжығасы майланып, бас жүлдені иеленген. Мен өзкесін журналист болғым келеді. Сол үшін осы олимпиадаға қатыстым. Және де өз отбасымды жақсы көремін. Қазылар алқасының қарауына 350-ден астам жұмыс келіп түскен, солардың ішінен ең үздік деп 14 шығарма таңдалыпты. Үздіктер қатарында Көкшетау, Степногорск қалаларының, Біржан Сал, Бұланды, Атбасар және Аққөл аудандарының оқушылары бар. Өздеріңіздің бар ойларыңызды түйіндеп, осы эссе арқылы бере білу ол әрине оқушылардың сауаттылығын, функционалдық сауаттылығының бір белгісі деп түсінуіміз керек. Екіншіден, жалпы қазақ халқының әдет ғұрыптары, салт дәстүрлеріндегі ең басты идея ол отбасылық құндылықтарға негізделген. Ал отбасы дегенімізде біріншіде әрине әкенің орны бір бөлек, ананың орны бір бөлек. Айолым Садуақасовадан бөлек Степногорск қаласындағы Қаныш Сатпаев атындағы нөмірі 9 жалпы білім беретін мектеп оқушысы Мәдина Шахманова да бас жүлдені қанжығалады. Салтанатты жиын барысында жүлдегерлерге алғыс хаттар мен бағалы сыйлықтар табысталды. Фариза Салбекова, Зарина Беккалиева, Василий Вережников, Дидар Омырзақ, Көкше ақпарат.